Баспана маркет жылжымайтын мүлік порталында отау бағдарламасына қатысуға өтінім беру нұсқаулығы. Сіз клиент ретінде авторизациялануыңыз керек, өйткені бағдарламаға тек банк салымшылары қатыса алады. Кіргеннен кейін сіздің жеке кабинетіңіз және отау бағдарламасының мәртебелік беті ашылады. Онда сіз өтініш беру үшін өтінім беру батырмасын басу қажет. Өтінім беру батырмасын басқаннан кейін сіз отау бағдарламасының талаптарымен танысуыңыз қажет. Бағдарламаның талаптарымен танысқаннан кейін сіз қазіргі уақытта тұратын аймақты таңдауыңыз керек. Әрі қарай тұрғын үй сатып алғысы келетін аймақты таңдауыңыз керек. Аймақтарды таңдағаннан кейін бағдарламаның талаптарымен танысқаны және келісетіні туралы келісім құсбелгісін қоюыңыз қажет. Содан кейін жалғастыру батырмасын басу керек. Бағдарламаға қатысуды жалғастыру үшін сіздің депозитіңіздегі қаражат қалдығы кемінде 1 миллион теңгені құрауы тиіс. Әрі қарай бағдарламаға қатысу үшін сізде бір немесе бірнеше қолайлы депозитті таңдауыңыз керек. Депозитті таңдағаннан кейін қатысушы өз таңдауын растап, таңдау батырмасын басу керек. Таңдалған депозиттер расталғаннан кейін сіздің таңдаған депозиттеріңіздің саны мен жалпы сомасы бар терезе ашылады. Бағдарламаға қатысуға өтініш бергеннен кейін өтініштердің қабылдау кезеңінің ішінде таңдалған депозиттер бойынша операцияларды жүргізу қолжетімді болмайды. Егер сіздің депозитіңіз бағдарламаның талаптарына сәйкес келмесе, онда өтінішті толтыру және қайта тапсыру ұсынылады. Сізге редакциялау батырмасы қолжетімді болады. Оның көмегімен таңдалған депозиттерді өзгертуге болады. Әрі қарай сіз төмендегі келісімдерге өз келісіміңізді беруіңіз керек. Банктың сайтында өтініш туралы деректерді жариялауға, үшінші тұлғалардың дербес деректерді жинауына, өңдеуіне және сақтауына келісім бересіз. Әрі қарай бағдарламаға одан әрі қатысу үшін жалғастыру батырмасын басуыңыз керек. Содан кейін қатысушы мемлекеттік дерекқордан дербес деректерді өңдеуге келісім туралы SMS алу үшін өзінің телефон номерін растау қажет. SMS алғаннан кейін өзіңіздің ұялы телефоныңызға жіберілген SMS-ке келесідей жауап беру керек. Я, да, 511. Мұнда сіз дербес деректерді жинауға және өңдеуге, сондай-ақ бағдарламаға одан әрі қатысуға келісім бересіз. Жоқ, нет, 512. Мұнда сіз өзіңіздің дербес деректеріңізге келісім беруден бас тартасыз және бағдарламаға одан әрі қатысудан бас тартасыз. Ұялы телефоныңыздың көмегімен SMS-ке келісіммен жауап бергеннен кейін бағдарламаға одан әрі қатысу үшін сайттағы «Мен растадым» батырмасын басуыңыз қажет. Расталғаннан кейін банк сіз туралы мәліметтерді алу үшін ЕГОВ-ке сұрату жібереді. Сұрату уақыты 1 минуттан 10 минутқа дейін созылуы мүмкін. Банк қатысушы туралы деректерді алғаннан кейін бетте қатысушының деректері көрсетіледі. Олардың өзектілігін тексеру қажет болады. Егер деректер сәйкес келмесе, деректерді жаңарту үшін егов.kz-ке жүгінуіңіз қажет. Егер сіз некеде болсаңыз, өз деректеріңізді және жұбайыңыздың және балаларыңыздың деректерін өзектілігін тексеру қажет. Құсбелгіні қойып, деректердің дұрыстығын растау және әрі қарай тексеру үшін жалғастыру батырмасын басу қажет. Сіздің жұбайыңыз өзінің ұялы телефонының көмегімен SMS-ке келісіммен жауап бергеннен кейін бағдарламаға одан әрі қатысу үшін сайтта жұбайы зайыбы растады батырмасын басу қажет. Әрі қарай өтініш және келісім парағымен танысуыңыз керек. Отау бағдарламасына қатысуға өтініш, Отбасы банк акционерлік қоғамы интернет ресурсында ақпаратты жариялауға келісімі. Танысқаннан кейін өтінішпен келісімді жүктеп ала аласыз. Әрі қарай өтінішпен және келісіммен танысқан туралы құсбелгіні қойып, содан кейін қол қою батырмасын басу керек. Құттықтаймыз, қатысуға өтініш сәтті берілді. Сіздің өтініміңіздің жай-күйін жеке кабинетте менің өтінімдерім бөлімінде бақылай аласыз.